катты дене физикасында мезбауыр эффектісін қолдану пәні бойынша 7-ші дәріс тақырыбы қорытпалардың беттік қабатын зерттеу. Қарастыратын 4 сұрақ. Біріншісі, альфа темір бетінде нитроцементтелген қабатты зерттеу. Екінші, темір никель қорытпасының коррозиялық бетін зерттеу. Үшінші, соққы әсерінен кейін аустенит болатының беткі қабатын зерттеу. Төртінші, абразивті әсерден кейін көміртекті хром марганцтік болаттарының беткі қабаттарында көміртек атомдарының үлестіруін зерттеу. Конверсиялық электрондардың мезбауық спектроскопиясы КЭМС. Ядроның қозған күйінің ыдырауы кезінде пайда болатын ішкі конверсия электрондары мен жылу электрондарының шашырау геометриясында тіркеуге негізделген. МСК бақылау қондырғысының кәдімгі мезбау спектрометрден басты айырмашылығы. Электрон детектор. Зерттейтін үлгіні қамтитын газ толықтырылған пропорционалдық есептегіш. Мысалы ретінде бірінші сурет. 0,12, 1,14 микрометр қалыңдығы бар гадолиний феррум қорытпалардың магнитті сақтау материалдары ретінде қолданатын аморфты ұлпаларының конверсиялық мезбауық спектрлері келтірілген. Ұлпалардың жұқа болуы және шыныдан жасалған төсеніштің болуы әдеттегі өту геометриясында мезбауыр зерттеуін өткізуге мүмкіндік бермеді. Қорытпаларда орташа эффектив өрісінің шамасы таза темірдікке қараған жақын, яғни статистикалық біртекті үлестіруіне қарағанда резонансты ядроларының жақын қоршауында темір атомдарының концентрациясы жоғары болады. Бұл бірнеше координациялық сфералардан аспайтын өлшемдері бар аумақтарға қабаттанудың белгісі болып табылады. H эффектив шамасының құрамынан тәуелсіздігін бұны растайды. Екінші серияның ұлпалары дәл сондай құрамды алдын ала 180 градус Цельсий 2-3 сағат бойы қыздырылған төсенішке қондырылды. Олардың мезбауық спектрлері екінші суретте келтірілген. Эффектив өрісі құрамына тәуелді және секстет сызықтарының ені бірінші серияның спектрлеріне қарағанда едәуір кеңейген көруге болады. Яғни сегрегациялық аймақтар жойылады. Бірінші және екінші сурет. КЭМС әдісі армко темір фольгасының 50 микрометр қалдығы бетіндегі нитроцементтелген қабаттың фазалық құрамын анықтау үшін қолданылды. Салыстыру үшін үлгінің көлеміндегі фазалық құрамы дәстүрлі мезбауыр спектроскопия әдісімен зерттелінді. Беттік қабаты мен көлемінің құрамы айырмашылығы үлгілерді нитроцементтеу режимімен түсіндіріледі. 800 градус Цельсий температурада 6 сағат нитроцементтеуге ұшыраған үлгі көлемінде альфа феррум, аустенит пен цементит болса, бетінде тек қана цементит байқалады. 880 градус Цельсий температурада CH4 газ ортада нитроцементтелген фольгаларда көлем мен беттіктің фазалық құрамы бірдей альфа және гамма фаза. Сонда мынадай қорытындылау жасауға болады. Көлемге көміртектің диффузиясының жылдамдығы көміртектену жылдамдығынан үлкен. 300 градус Цельсий температурада 10-2 дәрежеде тор вакуумда ұзақ термиялық өңдеуге ұшыраған феррум 50% никель қорытпасы КЭМС әдісімен зерттелген. Мезбауырлық спектрлері үшінші суретте келтірілген. Төменгі температура өңдеуден кейін фольгалар бетінде феррум 3O4 магнетит темір тотығы пайда болады. Спектрде феррум никель қорытпаның сызықтарын басқа осы фазаның қос секстеті байқалады. Айтарлықтай осы үлгілердің 25 микрометр фольгалардың өту спектрлерінде тотықтардың сызықтары жоқ. Ұзағырақ өңдегенде беттік қабатта магнетиттің құрамы артады. Бұны тотық спектрі сызықтарының ауданы өсуіне көруге болады. Бұнда сызықтардың ені азаяды, яғни беттіктің тоттануы құрамы тепе-теңсіз тотық фазаның құрылуына басталады. Темір атомдарының беттікке диффузиясы тотық құрамын стихиометрлыққа әкеледі. Мына үшінші сурет феррум никель бастапқысы, содан кейін 300 градус температурада 3000 сағат,
күйдірілген, қыздырылған, және де 5000 сағат. Астында сол феррум-никель фазасы және де феррум-3У4 магнетиттің орналасатын орналасатын белгілер. Беттігі динамикалық қаптығымаға ұшыраған тозуға төземді аустынтік болады. Құрамы мынадай. Кемсіз әдісімен зерттелінді. Спектрде 4-ші сурет. Парамагнитті аустинтің жалғыз сызығы және кеңейген 6 кеңейген сызық байқалады. Кеңейген секстет бұл көміртектің магнетиттің типтік спектрін құрайтын феррум 0, феррум 1, қоршау конфигурацияларын және көміртек кластерлеріне сәйкестенетін 3 секстет болып табылады. Бірақ та рентген дифрактометрисі тек аустинтті болуын көрсетті. Электронды микроскопия зерттеуі микроқұрылымдардың аморфты және деформацияланған қосарланған негізде қалыңдығын 1-5 микрометр екі түрін анықтады. Мұны беттікті соғу нәтижесінде қосарланған қарқынды пайда болуы аустинит болатын псевдомартенсит құрылымын қалыптастыруына әкелетінін түсіндіруге болады. Бір-бір-бір аустинит негіздер шекараларында атомдардың үлестіруін олардың көлемен центрілген кубтік мартенситтің 1-1-0 жазықтықтарында үлестіруіне жақын. Негіздердің жоғары тығыздығы мен аз қалыңдығы болғандықтан мынадай болжау жасауға мүмкіндік береді. Негіздердің шекараларында атомдардың көлемен центрілген кубтік ұқсас конфигурациясы темір атомдарының төмен спиндік күйін жоғары спиндік күйге айналдырады. Бұл магниттік реттелуге және спектрдің Зейман бөлшектеуіне әкеледі. Хром марганцтік аустенит болаттарының конверсиялық және өту спектрлері әдетте синглет пен дублет суперпозициясы ретінде 5-ші рет қарастырылады. 6G10 болаттың спектрінде осы компоненттерін салыстырмалы үлесі көміртек атомдарының статистикалық біртекті үлестіруіне сәйкестенеді. Хроммен легерлегенде аустенитте өтетін жақын қабаттану нәтижесінде дублеттің үлесі біртіндеп төмендейді. Шынықтырған күйде барғанда абразивтің өнденен кейін алған болат спектрлерінде дублеттің қарқындығы азаяды. Мысалы 60G10N4 болаттың спектрінде феррум 1 конфигурацияға тән келетін спектрдің ауданы шынықтырылған кейін 0.114 + 0.103 тең, ал абразивті өңделгенде 0.105 + 0.103 шашырау геометриясында аңылады. Изомерлі ығысудың үлестірілу функциясын қалпына келтіру әдісін қолдану зерттелген парамагнитті болаттар үшін P-дельта қисығының орталық максимумының қарқындылығының жоғарылауын көрсетеді. Яғни феррум 0 атомдарына сәйкес келетін спектр компонентінің ықтималдылығы өседі. 6-шы сурет. Сонымен абразивті әсер аустинит торында көміртек атомдарының үлестіруінің біртекті еместігін арттырады. 6-шы сурет болаттардың конверсиялық спектрлерін изомерлі ығысудың үлестірілу тығыздығы 1-ші бұл көріп отырғандай 1150 градус температурадан шынықтырылған, 2-ші абразивті өңделген. Барлық осы болаттар үшін 1-ші үлестірім 2-шіден әлдеқайда төмен болады. Келесі слайдта қолданған әдебиеттер тізімі және де келесі слайд қойылатын сұрақтар. 1-ші. Кемс спектрометрінің стандартты мезбау спектрометрінің негізгі айырмашылығы қандай? 2-ші сұрақ. Кемс әдісінде техникалық темірдің зерттелінетін қабаттың тереңдігі қандай? 3-ші сұрақ. Мезбау спектрінен таз фаза құрылымының өзгеруін қалай көруге болады? 4-ші сұрақ. Тозуға төзімді аустиниттік болат спектрінің Зейман бөлшектеуі не себеп болды? 5-ші сұрақ. Аустинитке абразивті әсер ету нәтижесі қандай? Тыңдағандарыңызға рахмет.